Екібастұз қаласында тұратын Яценко патронаттық отбасы конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі республикалық референдумға мекен жайы бойынша орналасқан 574-ші учаскеге дауыс беруге келді. Анасы Екатерина Александровна, қыздары Надежда мен Александра мен бірге таңнан бері осы жерде. Кәмелеттік жасқа толған Саша үшін бұл өміріндегі алғашқы қадам. Болашақта экономист болуға дайындалып жатқан ол, Екібастұз инженерлік техникалық институтына түсуге ниетті. Мен дауыс беруге құқылы болғасын осында келіп отырмын. Бұл менің азаматтық парызым деп есептеймін. Осы сәттің маңыздылығын алға тарту үшін әр учаскеде алғаш рет дауыс берушілерге естелік сыйлықтар тағайындалды. Поздравляем, сегодня вы впервые отдали свой голос. Мы очень рады, что вы посетили наш участок. Вот, примите небольшой подарочек. Спасибо большое. Яценко Екатерина Александровна бүгінде қайтыс болған жұбайы Герман Григорьевичпен алғашқы баланы 1995 жылы асырап алған. Бүгінде үлкен отбасыда барлығы 58 адам, оның 23-ші немере. Әйелдің өзі зейнетке шыққанына 12 жылдың жүзі болыпты. Әр жылдары ол Болат Нұржанов атындағы МАЭС бір станциясында слесар болып, Екібастұз қаласы әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінде жұмыс істеген. 2004 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін Павлодар облысы білім басқармасының патронат тәрбиешісі болып табылады. Біз мұнда дәл қазір тек жартысымыз ғана келдік. Тағы 5 бала келіп дауыстарын береді. Көпбалалы Яценко жанұясында жалпы 10 адам дауыс беруге құқылы екен. Олардың әрқайсысы референдум сынды саяси шараның маңыздылығын ел болашағы үшін қажет деп санайды.